Pas 3 de stère. Скаление. Так, так, ты сюда вот так. О, жақсы. Қолды шындақты көтеру керек жоғарға. Болт, маты. Ры жасаймыз. Болт, тамаша. Рахмет. Менде осы қыздарды көріп, 11 жасында спортты бастаған едім, есіме түсіп отыр. Қандай керемет. Өзіңіздің балалық шағыңыз есіңізге түсіп жатыр, иә? Тамаша. Қадірлі көрермен, оңтүстік арнасының тікелей эфирінде көзайым бағдарламасы тікелей эфирге шықты. Бүгін бізде спортты сергеткен сұлулар тақырыбын көтеріп жатырмыз. Мінекей, тұлымы желбіреген, буыны әлі де болса бекімеген жас қыздар болашақ мықты спортшы боламыз деген армандарын арқалап келіп отыр. Қадірлі көрермен, жалпы еліміздің көк байрағын көкте желбіретіп, әлемдік аренада әнұранымызбен қаншама қазақтың жүрегін жібіткен, тебіренткен бүгін біздің спортшыларымыз, бүгін біздің басты кейіпкерлеріміз болып отыр. Қош келдіңіздер дейміз бүгін біздің бағдарламамызға. Енді 53-94-72 байланыс телефонымыз, хабарлассаңыздар болады. Мінекі менің қолымда біремес бірнеше белбеу тұр, бұлардың әрғайсының түсі әр басқа, және де осының түстеріне қарай бұлардың өзіндік дәрежесі, мағынасы бар. Солай ғой, жалпы бұлардың әр түсі қандай мағына береді, жалпы бүгін біздің спортшыларымыз қай саланың бегін бағындырып жүр, барлығын сұхбат барысында алдағы 40 минутта білетін боламыз. Әлгінде ғана өнер көрсеткен қос бірдей шәкірттердің, қыздардың жаттықтырушысы, дзюдодан Азия чемпионы Гүлнұр Елбасиева бүгін бізде қонақта, сондай-ақ Гаухар Тұрмаханова, самбодан әлем чемпионы, және Индира Абытхан қызы, қателеспесем, каратадан әлем біріншілігінің күміс жүлде иегері. Солай ғой. Тамаша, хабарымызға қош келдіңіздер. Гүлнұр ханым, сіз қаншама жыл өзіңіз осы дзюдодан жаттықтыңыз, өнер көрсеттіңіз, қазір шәкірт тәрбиелеп жүрген жағдайыңыз бар, иә? Спортты өзіңіз сол шаршы алаңға шығуды мүлдем қойды деуге болады ма? Иә, қазір өзім спортты қойғаныма 8 жылдан асып кетті. Қазір отбасылық жағдайыма байланысты. Қазір екі қыз тәрбиелеп жатырмын. Осы оңтүстік Қазақстан облысының Ордабасы ауданынан шыққан спортшыларымыз. Біздің осы қазір Шымкент қаласының нөмір бірінші спорт мектебінде шәкірттер тәрбиелеп жатырмын. Қазір өзіміздің топта 70 баладай бар, соның 25-і қыз баласы. Қазақстан, облыстан қыздарымыз өнер көрсетіп жатыр. Құда қасында екі қызымды тәрбиелеп жатырмын, осы жас аралықта кішкентайлар кіші неде да, кіші салмақта, жастары оннан асқан енді. Алтынай қызымыз осы жақында Алматыда өткен командалық неде чемпион болды. Бес қызды жеңіп, жақсы сыйлықпен марапатталып қайттық Алматыдан. Есімдері Алтынай және Нұргүл. Бұл біздің бағдарламамызға келген қос шәкіртіңіз, бұдан бөлек 70-ке жуық оқушылар бар, бір балдар, қыз балдар бар. Қай жас аралықтарында? 9 жастан жоғары қабылдаймыз. Үлкені биыл 11-ші класс оқып жатыр. Тұрпейсова Алина деген қызымыз. Осы Қарсыбай Сыпатай мектебінде оқып жатыр, 7-ші мектепте. Ол қыз Азияда да, гран-фриларда күресіп жатыр. Жақсы жетістіктерге жетіп жатырмыз. Тамаша, енді кішкене өткенге оралайық, 2007 жылы, қателеспесек, Азия чемпионы атанғаннан кейін әлемдік деңгейдегі додаға дайындық барысында сіз ойламаған жерден тұрмысқа шықтыңыз, отбасылы болдыңыз. Енді алдыңызда екі үлкен таңдау тұрған кезде отбасын таңдап, өзіңіз сол додадан бас тарттыңыз. Қазір енді арагіді өкініш болмайды ма? Жоқ, болмайды. Керісінше қуанасыз. Ал өзіңіздің екі бірде қызыңызда спортқа келуіне қарсы емессіз бе? Жоқ, әлі олар не аватыр, бірақ берім деген ниетім бар. Енді болашақта өздері шешіп жатады. Қазір жастар нешеде? Біреуі 6 жасар, біреуі 4 жасар. Әлі кішкентай екен. Иә, әрине. Тек осы дзюдоға ғана 9 жастан бастап қабылдайсыздар ма? 9 жастан жоғары, өйткені баланың буынына не болу керек қой бізге.
Бұлыны кішкене бейкен керек, қатайу керек. А то жарақат болып қалу мүмкін. Қорқамызды, 9 жастар жоғарға бұлдаймыз. Қандай шәкірттеріңіз бен мақтанасыз? Қыздарым бар, бір балы Ахметов Жахангер деген балам бар. Одан кейін қызым бар, Бегалиева Динара, 36 салмақ дәрежесінде. Дети Азиядан орын алып келді. Одан кейін Нұрпейсова жаңа Алина деген қызым бар, бейл 11-ға соғып атыр. Ол қыз неге дайындалып жатыр қазір? Чемпионат Қазақстанға. И облыс потом чемпионат Қазақстанға. Одан ұтса, дальше Азия, мирға кетеді. Тек қыздарды ғана тәрбиелесіз бе? Иә. Балдардан шығу сәл қиынырақ болып отыр. Неге? Білмеймін, конкурент көп па, түсінбедім. Енді бала күнінде кез келген жігіттер батыр бабалары сияқты бахадүр мықты азамат болуды армандайды ғой. Енді балалардың, ер балалардың спортқа келуі түсінікті жағдай. Ал қыз балаларының осы спортты таңдаған кезде көптеген ата-анасы тарапынан қарсылық туындап жатады. Жалпы өзінің ортасында, құрбыларының арасында жалпы қарсы пікір айтатындар көбейеді. Ал өзіңіз ең алғаш спортқа келген кезде сіздің ата-анаңыздың қалауы, таңдауы қандай болды? Мен ең алғаш әкем берген. Қанша жасыңызда? 6-ма, 7 жасымыз есін. Ай, 7 жасымыз, 6-шы жасы оқиым. Жоқ, оқиым мұны көзе. Сы көзе ең алғаш рет Құсарев Күмішпек деген ағайым болған, осы орда баста. Сөйт ең алғаш рет барғанда, сұл жерде, сәсет ауылдаста балдармен барып сүйіп жүрдік. Қаз олар ұжы көпсі, бізде анау неде. Қазақ барысында күрешті, Әділжан деген балдар солармен қошшы беретін, солармен барып келетін біз. Ең алғаш осы, неді, Мұстарайында облыс болған кезде, әкем киман алып берден кезде, бір қой сатып, киман алып берген. Содан бері осы спортқа қызып, мені қаз жаман емес, осынан жеп жатырмыз. Қанша жыл болды? Қазір 2011-ден берді, осы бапкер болып істеп жатырмын. Бірінші қаз ортта бастадым, сөйтіп, осы шаға ауысты қалағдамыз қазір. Алдағы жоспарыңыз қандай? Осы балдарды өзім жетпеген жетістікке жеткізсем деген ниетім бар, олимпиадаға барсам. Осы қазақ елінің туын көтерсем деймінде бейікке. Өзіңіз шықпаған бейікке, өзіңіз алмаған әлемдік доданың жүлдесін шәкірттерім алса екен деп армандайсыз. Арнай бір меже қойғансыз ба, мұна жасымда мен осы спортты қоямын, керісінше отбасыма көбірек көңіл бөлемін деген сияқты. Әрине әйел адам болған екен, ол да болады. Әр нәрсе өз уақытымен екен, да? Біз енді түсім жатырмыз. Мұнда құда қалса бейл 30-ға толады екен. Үжі қызым бірінші басқа барды. Көмінесе семьялық жағдайыңды ойлап тұрасың. Балдарға да көңіл бөлеміз. Әйел адамға қиын негізі. Бірақ барлық ұмын көңілін табу атырсамыз. Әйел қырық жанды дейсіз ғой. Енді сіздің қандай жаттықтырушы екеніңізді шәкірттеріңізден сұрайықшы. Ал Нұргүл, Гүлнұр апайларыңның жалпы ең басты талабы, тәртібі қандай? Өте жақсы, ұстаздан шәкірттеріне ұрыспайды. Ұрыспайды, мүлдем? Да. Сабақты қызықтырып өткізеді. Қалай өткізеді? Қалай қызықтырады? Өте қызықтырып өткізеді. Қалай қызықтырады? Мәселен? Ойындар ойнатады, жүгіртеді. Әр аптан екі күнінде Қошқар атаның жанына барып күнде жүгіріп келеміз. Дәл осылай жүгіру арқылы күндеріңді бастайсыңдар, спорттың түрлі жаттығыларын жасайсыңдар. Қазір жасын ешеде? Онда. Онда. Қанша жыл болды дзюдомен айналысып жүргеніне? Бір ай. Бір ай? Бір ай енді ғана болды. Нәтижесі қалай болып жатыр, Гүлнұр ханым? Бастамас жаман емес, жақсы. Енді қызықшылық танытып жатыр бұл қыз жаңадан келгеннен кейін. Алтынайдан сұрайықшы. Алтынай, сенің дзюдомен айналысып жүргеніңе қанша уақыт болды? Менің дзюдомен айналысып жүргеніме бір жыл болды. Бір жыл болды. Кім әкелді сен спортқа? Әкем әкелді. Әкең әкелді. Үйде ұл бала бар ма? Жоқ. Екі қыз біз. Екі қыз. Үйдің үлкенісің бе? Иә. Сол үшін сен спортқа келді ме? Иә. Өзің қызықтың ба? Өзім кішкентай кезімнен бастап қызыққам. Неге дзюдоны таңдадың? Неге теннис емес? Неге тоғызқұмалақ? Неге шахмат емес? Мен өзім спортқа жақын болған соң барып, әкем өзі спортқа берді, дзюдоға берді. Мен кішкентай кезімнен бері өзім күреске барам, күреске барам деп әкеме айтқам, көп, өте көп айтқам. Сөйтіп, одан кейін әкем мені дзюдо күресіне әкелді, 9 жастан бастап.
Тамаша, демек, сен теледидар арқылы осы спорттық ойындар тамашалайсын ғой, кімдерге қызығасың? Кім сияқты болғың келеді? Елдос Сметов сияқты болғым келеді. Ал қыздардан? Галбадырақ сияқты. Гүлнұр ханым секілді? Мұқта жаттықтырушы болғың келеді? Болашақта осы спортты тастамаймыз ғой? Тастамаймын. Қай жасқа дейін жаттыға айналысам деген ойың бар? Соңына дейін айналысам. Соңына дейін. Тамаша. Мықты спортшылардың алғашқы сөзі, алғашқы қадамы міне осылай басталса керек. Қадірлі көрермен, көзайым бағдарламасы тікелей эфирде 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Спортты серік еткен сұлулар тақырыбын көтеріп жатырмыз. Егер де айтатын ой пікіріңіз болса, хабарласыңыз. Бүгін біздің бағдарламамызда облыс тарихында алғаш рет чемпион атанған ару қыз отыр. Ал Қазақстан тарихында әлем чемпионатынан алтыннан алқа таққан үшінші қыз. Ол Гауһар Тұрмаханова. Солай ғой, Гауһар. Қош келдің бағдарламамызға. Қош келдік. Ең алғашқы бастамаңнан, ең алғашқы қадамдарыңнан айтып бастайықша, мен қанша жасыңнан келдің спортқа? Кім әкелді? Өзің келдің бе? Алтынай секілді жоқ, әкең жетелеп алып келді ме? Мен енді 11 жасында Көксарай, оңтүстік Қазақстан облысы Шәуілдір ауданы Көксарай ауылында осындай күрес үйірмесі ашылды деп қыздар айтқан болатын. Сосын мен өзім кішкентай кезімнен спортқа жақын болып, өзім қатты қызығатынмын. Бірақ бізде ешқандай ондай үйірмелер болмайтын. Күрес ашылды дегеннен кейін осы күрес үйірмесіне барып, ешкімнен рұқсат сұрамай мен өзім. Демек өзің бардың? Иә, өзім. Үйдің ең үлкен немересі болғаннан кейін апамның қызы болатынмын, апамнан рұқсат сұрап солай барған болатын 11 жасында. Демек, сенің таңдауың жаңылыстырмады, әлемдік додаларда биіктерге жетіп жатсың. Ең алғашқы жарысың, ең алғашқы осы үлкен шаршалаңға шыққан кезің қай кез еді? Ең үлкен мен үшін енді ауылда бір жыл жаттықтық, алтынай сияқты бір жылдан кейін облыстық біріншілік болды Қазақстан Республикасының біріншілігіне. Сол кезде мен үшін ең қиын, ең бірінші алғашқы жарыс болғаннан кейін мен үшін ол қиын болды. Сол облыстық жарыста бірінші орын алған болатынмын. Одан кейінгі енді спортқа деген қадамымыз содан басталды деп айтсам болады. Тамаша, енді Гауһар Тұрмаханова самбо, қазақ күресі және дзюдодан Қазақстан Республикасы чемпионатының бірнеше дүркін жеңімпазы, самбодан екі дүркін Азия чемпионы және де 2013-2014 жылғы әлем чемпионатының алтын және күміс жүлдегері. Осы жетістіктердің барлығында сенің жаттықтырушың Құралбай орынбасардың үлесі бар. Солай ғой. Ең алғашқы жаттықтырушың кім еді? Ең алғашқы жаттықтырушым ол Көксарай ауылындағы жаңағы ең алғашқы жаттығым Пердебек Нұржан деген ағайым болатын. Сол мені 9-ші класыма дейін жаттықтырды. 4 жылдай ауылда жаттығып жүрген кезде мен Қазақстан біріншілігінің қола жүлдегері атандым. Сосын осы оңтүстік Қазақстан облысына оқуға түстім. Сонымен осы жақта жалғастырдым. Тамаша, тағы бір бос кілемдегі белдесуінде украиндық ару қызға есе жіберіп қойғаным бар, бұндағы себеп те жоқ емес, сенің денсаулыңа байланысты, бауырға ота жасалуына байланысты. Сол додада алтынды ала алмадың, әйтсе де күміс тігеншіледің. Бұл да бір мықтылықты, қажыр қайратты, мінезді көрсететін сияқты. Сол қай жылдар еді, еске түсіріп айтып өтсең? Ол енді 2014 жылы Япония елінде чемпионат мира өтті, одан кейін мен келесі алып операция болдым. Сосын алтай демалып, қайта жаттығуды бастадым. Осы 2014-тің соңғы қыркүйек қазан айларында, күз айларында Касабланка қаласында болды. Сол жерде кішкене есе жіберіп қойғаным бар. Оның да өзіндік себебі. Себебі бар. Түсінікті. Енді осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар. Қоңырауын қабылдайық. Амансыз ба, эфирде сіз көрермен? Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Амансыздар ма? Мына керемет бүгін тақырыпты қозғап отыр екенсіздер. Біздің оңтүстігіміздің мақтаныштары, облысымыздың бүгінде.
көптеген жетістіктерді бағындырған екен, қуанып отырмын. Енді қазір кезек Гауһарға келген екен, сондықтан да Гауһардан сұрағым келіп отыр. Шәкірттер дайындай ма екен? Дайындап жатыр ма? Ұл-қыздарымызды берсек, апарсақ деген едік. Тамаша, өзінің ұл-қыздарына келгісі келіп жатқан ата-ана хабарласып жатыр, шәкірт тәрбиелейді ме деп сұрайды. Мен енді қазіргі таңда Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде мұғаліммін, әрі жаттықтырушы болып істеймін күрестен. Әрине келіп қатысуына болады, біздің Назарбаев мектеп әр жыл сайын оқушылар қабылдайды, сол кезде қыздарын ұлдарын алып кеп түсірсе болады, сол кезде жаттықтырамын. Енді сенің спорттан кетті деп жатқанда сыбыс бар, сол рас па? Спорттан кетуіңе не себеп болды? Әрине, енді 23-24 жасыма шейін күрестім. Енді қыз баласы болғаннан кейін басқа да тұрмысқа шығу керек деген сияқты, басқа да жұмыс істеу керек деген сияқты карьера. Сол себепті және кішкене денсаулығыма байланысты уже қоюға тура келді. Түсінікті. Енді жеңген сәттеріңдегі енді әсерің, жалпы қазақ елінің мақтанышы екенің түсінікті, ал жеңілген сәттерде өзіңді қалай қамшыладың? Жеңілген сәтте енді жеңіс бар жерде жеңіліс те болады ғой. Сол себепті енді барынша сабыр сақтауға тырысамыз. Қалай айтсам екен, енді ол өкініш болады ғой барлық адамда. Енді Алланың қалауы сол болған шығар деп қоямыз. Алдымызда қос бірдей болашақ мықты спортшылар отыр. Не айтар едің? Енді бұл спортшыларға бізде осындай жас болдық, кейде ақымақ болдық, жаттықтырушымыз тыңдамайтын кездері болды. Менің айтатын ақылым бұл екі қарындасымызға, сіңлілерімізге. Ең бастысы жаттықтырушыны тыңдау керек, тренировкеге кешікпеу керек, уақытылы тамақ ішу керек дегендей. Өз денсаулықтарыңа ең бастысы қараңдар. Сендерді Қазақстанның ең желбірететін, көкке көтеретін қыздар деп білем. Сол үшін сендерге тек сәттілік, чемпион болыңдар. Тамаша. Енді дәл осы өзің жұмыс істеп жатқан зияткерлік мектепте, Назарбаев зияткерлік мектебінде жастардың спортқа деген қызығушылығы қандай? Көбіне қай спортты таңдап жатады? Енді Назарбаев зияткерлік мектебінде барлық спорт қамтылған. Енді көбінесе шахмат, зияткерлік ойындарға қызығады оқушылар, бірақ арасында бар күреске қатысы келетін қыздар да бар, ұлдар да бар қызығатын. Көбінесе, қалай айтсам екен, барлығына бірдей бөлінеді оқушы, сол себепті күреске де ұнатып келіп жатқандар бар, шахматқа да, тоғызқұмалаққа ойнайтындар бар, волейбол, баскетбол барлық түрлері болғандықтан бәріне қайсысына қалай соған барады. Әркімнің өз таңдауы, өз еркінде. Болашақта отбасылы болып жаңағы ұл қыздарың өмірге келіп жатқан кезде спортқа келсе қыздарың қарсы болмаймыз ба? Қарсы боламын. Неге? Неге десек, енді қыз балаға әрине ауыр бір шетінен. Бірақ енді осы жолды жүріп өткеннен кейін ба, білмеймін, қимаймын қыздарымды. Басқа би ма или қандай спорт болсын, оңай емес, сондықтан әйтеуір бір спортқа баратын анық, өздерінің қалауы деп ойлаймын. Тамаша. Енді бүгін біздің ортамызда барлығы бірдей жалпы әлемдік аренада өнер көрсеткенімен қазір жаттықтырып қаншама шәкіртті, қаншама спортшыны дайындап жүрген азаматшалар отыр ғой. Соның бірі ең жас каратадан жаттықтырушы және де каратадан әлем біріншілігінің күміс жүлде иегері Индира ханым отыр. Индира, қош келдің бағдарламамызға. Қош көрдік. Облыс бойынша ең жас жаттықтырушы өзің, солай ғой. Және де ең көп тренера ауыстырған спортшы деп айтады сені. Қаншалықты рас? Тренерлер көбінесе өзінің карьерасын, өзінің жеке мәселесіне байланысты ауысып кетіп жатыр. Ең алғашқы тренерім Аким Нысанғар деген болды 97 жылғы. Ол кісі қазір ДВД шығыс оқиды, өзі қазір жұмыс істеп жүр. Анығын білмеймін бірақ. Екінші тренерім Исатаев Алмас деген кісі. Ол кісі қазір Павлодар қаласында өзінің туған ағасының қолында спорт мектептің зам директоры болып жүр ол кісі қазір. Өзінің Алла қойған мақсаттары бар, соған байланысты өзінің жеке мәселесімен кетті. Ал қазіргі тренерім
Қазіргі тренерінің кім екенін біз телефон қоңырауынан кейін білсек, е? Индира, бізге хабарласып, желіде күтіп қалған көрермен бар. Эфирде сіз, көрермен? Саламатсыз ба, мен Атырау қаласында жиенім, немерем Алтынай Абдрахетқызын құттықтағым келіп жатыр. Дене саулық тілеймін. Алтынайдың нағашы әжесі болдыңыз ғой. Жемісті болсын алған медальдары. Ал енді бүкіл шымкенттіктерге жалынды сәлем Атырау қаласына. Алтынай, сәлем жолдап қойсаң болады апаңа? А? Сұрағыңыз бар ма? Сұрағым жоқ. Аманшылықпен тренеріне де көп рахмет. Мен енді қадалада тұрып, етіп қалғасын, әнеде ломақ жетіп қалған болы. Кешіресіздер. Рахмет сау ол. Түсінікті, рахмет. Алтынай, таныдың ғой кім хабарласқан? Нағаш. Жалпы кез келген бала додаға қатысқан кезде дұғасын оқып, жалпы жеңіске жетуін тілеп отыратын ол үйде отырған ардақты аналарымыз қой. Енді тікелей эфирге шыққанын пайдаланып, немересін құттықтап жатыр, сізге де алғыс айтамыз. Индира, сұхбатымыз жалғастырсақ, қазіргі жаттықтырушым? Қазір жаттықтырушым Кенжебаев Еркін деген кісі, 95 жылғы жас тренер, ол жас директор, ол Қазақстан облысы, Қазақстан Республикасы бойынша. Ол кісі көп рахмет айтқым келеді. Біз қазір таңда көп жарыстарға алып барып, демеу беріп, отбасылық жағдайлар түсініп, мысалы, тренировкалар уақытында да жері отырады, түсініп. Индира, сен ең алғаш осы спортқа келген кезде сенің атаның қарсы болған екен. Қазіргі көз қарасы қандай? Ең алғашында әкемінен сұрағамын, мектепте өзіміздің қарабастауылды ашылған тұғын. Сол кезде кешкін болатын тұғын, 7:30-да басталатын тренер, 9-ға дейін кешкі енді қыз баласына бәріп кеш қой. Бұл кезде 12 жастар қыздың әкемінен сұраған барайын деп, ол кезде қарсы болмаған еді. Сосын бірі жаттықтырушымен жұмыс жасадық, көзге тез түстім деп ойлайым, бір аптадан кейін алдына шығарып қойған тұғын мені. Бүкіл 150 оқушы болған, соның алдына шығарып қойған 3-ші қатарда тұратын тұғын. Сөйтіп артында тұрған кезде енді ол кезде қатты білмейсің, қасында жолдастарыңмен ойнап істейсің ғой енді. Сол кезде алдына шығарып қойған, сөйтіп алдында енді қысыласың, ең бірінші алға шығып атқан кезіміз көпшіліктің қысылып, ана жерде терлеп, өмір істемеген тренировканы істеген. Содан кейін жарыстарға бардым, алғашында Павлодар қаласында барам. Ең алғаш жарысым облыстық чемпионат болды сол. Бірінші айналымнан өтіп, қуанып, сөйтіп, екінші айналымға барған кезде енді опыт көп емес, мен қай жарыстың қалай өтетінде білмейтін тұғым ол кезде. Сөйтіп, екінші айналымнан ұтылып қалып, сол кезде еңсем түсіп көп жылаған. Содан кейін осы қалада жарыстар болды, облыстық чемпионаттар, қалалық чемпионаттар болды, екіше болды. Сонымен орын алып, ең алғашында қалалықтан екінші орын алған болатын. Сосын областной болды. Үшінші орын алын, Ақтау қаласына барғам, ол кезде сбор болды, сонымен чемпионат болды облыстық, сол жерде ұтылып қалған тұғым бірінші айналымнан өте алмай қалып, сөйтіп әкем ашуланып, сөйтіп жібермей қойған болатын мені. Сөйтіп ол кезде тренерім әкем Заңғар деген кісі, сол кісінің арқасы деп ойлаймын қазір жүрген. Әкемнен сұрап, рұқсатын сұрап, үйге келіп тұрып, мені рұқсатын сұрап алып кеткен болатын, осы қызыңыздан шығады, жіберіңіз деп. Сөйін әкем жіберді, тренировканы жалғастырдым, содан кейін үш айдан кейін Қазақстан чемпионатынан екінші орын алып келіп берген. Сосын ары қарай тағы да сол ұтылып қалған Павлодар қаласына барып, бірінші орын алып келіп берген болатын сол келесі жылғысынан. Дәл солай үмітті ақтадың, иә? Енді ең алғаш әлемдік додаға шыққаным 2016 жылы, иә? Қателеспесем, сол жылы бір таңқаларлығы германиялық спортшыны уақытынан бұрын жеңіп, өзіңнің жанкүйерлеріңді бір серпілтіп тастадың. Солай ғой. Сол жеңісті жолдарыңды бір парақтап өтейікші. Ол әлем чемпионатында 20-ға жоқ ел қатысты. Сөйтіп, бірінші айналымда Германия елімен түстім. Ол кезде жанып тұрған кезіміз енді от болып. Сөйтіп, уақытынан бұрын артындағы Анара деген тренер бар бізде, Павлодар қаласының тумасы, бірақ Ақтау қаласында жүр. Ол кісі қазір Швецияға кетті, Еуропа чемпионатына.
сәттілік тілегім келіп отыр сол кісіге. Біздің оңыз Қазақстаннан да үш тренер, үш оқушы кетіп баратыр. Ибрагим, Назерке, Бауыржан деген үш досымыз Швеция қаласына Еуропа чемпионатына кетті. Солар енді орын алып, орын бақтар ашылып, оңыстықтың мақтаныш болсын. Жеңіспен оралса екен дейсің. Жеңіспен оралса деп тілеймін. Түсінікті. Бір 14-15 жасында жеңіс тұғырынан түспедің дейсің бір сұхбатыңда. Бір спортта бір бағың ашылып, жолың ашылып, бағың жанған, басым түскен спортшылардың қатарынан көрінгені осы кездер. Қазір сол кездерді қайта, сол кездердегі бір мықтылықты қайта өзіне келдіргің келе ме? Тек осы жаттықтырумен ғана айналыспай, әлемдік деңгейдегі додаларға қатысуды жоспарлап жатқан жоқсың ба? Ол кездерді армандаймын, шын айтсам. Ол кездері... Қазір не қолайлы болып тұр? Қазір оқу, мысалы, оқу керек. Барлық нәрсені қатар алып жүрсің, етеме, қатар алып жүрсің. Тренерлікте де оңай емес, ата-аналар звондайды. Балам қашан келеді? Балам, мысалы, жауапкершілігі әр баланың. Иә, мысалы, 4 жастан қабылдаймыз. 4 жастан. 4 жасар бала деген ол детсатта ғой. Бала атымен бала еркейе болады. Кейбір ата-аналар айтады. Қасындағы балдар жеңіске жетіп жатады, ал қасын жүрген балдар ата-аналар айтады, мен балам неге шықпай жатыр дейді. Ата-анаға да байланысты да ол. Мысалы, 4 жасар балам бар, Кияза Нұр деген. 2 дүркін қала чемпионы болды, 4 ай қатысып. Мысалы, соларды айтсам болады, ата-анаға байланысты көп. Мен де ата-анам маған қолдау көрсетіп, демеу беріп, көп жерлерді айтады, жарысқа шығайын деген кезде мама ұзындайды, әкем екеу. Индира, жолың болсын саған, сенеміз ғой дейді. Ол сенеміз ғой деген сөздің өзі бір қуат береді адамға. Маша, керемет. Басында қарсы болғанмен, соңынан? Иә, қазірде демеу көрсетеді. Индира, алға дейді, только алға. Тамаша. Енді дзюдоға 9 жастан бастап қабылдайды деді, балаларды. Ал каратаға қай жастан бастап? 4 жастан бастап. 4 жастан бастап. Самбаға? Самба дзюдо бір ғой бір. 9 жастан бастап қабылдайды. 4 жастан бастап қабылдаған балалар тезірек бейімделеді. Солай ма? Тезірек бейімделеді. Жас кезінде бала қатысатын болса, оның ынтасы қасында балдарға қарап көбінесе шығады, мысалы. 4 жасар бала деген ойнап жүрсе де, жарыстарға барып, баға ашылып, орын алып, мысалы, жеңістер, медальдар жинап алады. Кішкентайынан қатысқан дұрыс негізі. Ерте жастан берсе, соғұрлым ертерек бейімделеді. Солай ма? Енді әлгінде бағдарламаның басында айттық қой, әр белбеудің түсі әртүрлі мағынаны береді деп, өзің түсіндіріп, түстеріне қарап айтып берсең. Бұл жерде толық емес менімше? Толық емес, иә, толық емес. Ең бастапқы белбеудің түсі қандай болады? Ең алғашқы қадам. Нұргүлден көрсетсек болады. Нұргүл, қане, тұра ғой? Иә. Ақ белбеу демеге? Ақ белбеу деген бұл тазалық, таза, әлі... Жеңіліп көрмеген? Жоқ, әлі бастап көрмеген. Мысалы, нәресте дүниеге келеді ғой, сол кезде ол дүниені көрмеген. Демек, Нұргүлдің бір ай осы спортқа келгенде бір ай болғанын осы белбеуден байқауға болады. Белбеуден білуге болады, бұл деген енді ашылып келіп атқан гүл десек те болады. Керемет. Атайын деп жатқан таң десек те болады да. Тамаша. Келесісін мені өзіңіздің... Алтынайдың. Алтынай, иә, алтынайдан білуге болады. Таң атып келіп атқан кезде қызыл шуағы шығады ғой. Сол кезде айтсақ болады. Енді жетістік көріп, енді танылып жатыр деген мағынаны білдіреді. Барлығын табиғатпен, күнмен байланыстырып айтамыз, иә? Таңның атынан батуына шейін, мысалы, өмірге келіп, өмірден кетуіне шейін сияқты да бұлдайын. Ал одан кейінгі түстер? Одан кейінгісі сартыс. Бұл жы күн шығып, иә, бұл деген күн шығып, енді көріп атыр деп. Сары түс күннің шыққанын, жетістікке жетіп жатқанын. Танып жатқанын, иә. Білдіреді. Одан кейінгі түс? Жасыл түс. Бұл нені білдіреді? Бұл ұжы жетілді деген мағына білдіреді. Ұжы көріп, шынығып, шындал жаттыр деген мағына білдіреді. Спортшы ретінде қалыптасты дегенді білдіреді ғой, демек е? Ал қоңыр? Қоңыр түс деген ол ұжы шебер деуге болады, шеберге үміткер. Шеберге, үміткер деуге болады. Күн батқанда, мысалы, қызарып батады ғой. Қызарып батып, қараңғы түсет, сол уақытты
айтсақ болады. Осы қоңырмен тоқтайды ма белбеу? Жоқ, қара белбеу. Қара белбеу, мысы, енді жетем оған. Құдай қаласа, алдағы мақсаттармен байланысты. Әлі де өзің іздені сүсіндесің, е? Иә. Декабр айында бізде Талдықорған қаласында Қазақстан чемпионаты өтеді. Сол жерде қара белбеуге дан, соған аттестация өтеді. Содан аттестациядан өтіп, барып аламыз біз. Тамаша, сәттілік тілеймін. Енді ортақ сұрақ қояйыншы. Барлықтарыңыз осы әлемдік деңгейде өнер көрсеттіңіздер, Азия чемпионы атандыңыздар. Атақ көбіне адамды өзгертеді деп айтып жатады. Келісеміз бе? Иә, келісеміз. Мен маған әрдайым айтатын тренерлерім. Ұлық болсаң кішік бол деген сөз бар ғой. Сол сияқты атақты болған сайын сен кішіпейіл болуың керек. Мен атақтымын деп көкірегін кеңге көтерме деп ше. Сол сөзі шығар, мен осы уақытқа дейін өзімді чемпионмын деп сезінбеймін қатты. Осылай сіздер шақырып, кейде елеп жатасыздар, сол кезде ғана мен чемпион екенмін деп есіме түсіп отырады. Осы Гауһардың чемпион екені есінен шығып кетпесін деп шақырып тұрамыз ылғида. Тамаша, кімнің жанкүйерісің спортта? Спортта? Енді көп қой біздің апаларымыз, ағаларымыз үлкен спорттағы. Мен көбінесе Илья Ильинға, Головкинге, соларға жанкүйермін. Қазақтың бір туар азаматтарына жанкүйерсің. Тамаша. Гүлнұр ханым, атақ сізді қаншалықты өзгертті? Өзгерткенді, бүйтіп өзгерткен жоқ. Өзгермедіңіз? Жоқ. Қазіргілер сәл облыстан, Қазақстаннан жылдасы, балдар басқаша сөйлеседі. Қалай? Өзгеріп, психологически өзгеріп кетеді. Өздерін бейік ұстай бастайды. Бейік ұстап, кейде тыңдамайды, жаттығыға келмей қояды екі үш күн. Өзіңізде сондай кездер болмады ма? Сондай бір сәттер? Білмеймін, есімде жоқ, шынымды айтсам. Бұл сіздің бәлкім қарапайым болғаныңыз? Біз ауылдан шыққанбыз ғой енді. Барлығымыз ауылдан шыққанбыз. Енді ешнәрсе болмады. Енді ақша алған кезде болған шығар. Түсінікті. Индира, сізді қалай өзгертті атақ? Атақ өзгертті деп ойламаймын, өйткені өзгертеді деген кезде иә өзгертеді деп бірден келістіңіз. Иә өзгертеді, иә. Мысалы қасымыздағы басқа қаладағы мысалы жолдастарымыз көріп отырамыз, әлем чемпионы болды деген. Бірақ енді адамның қарым қатынасы өзгереді ғой бәрібір. Мысалы жоғарыдағылармен уже басқа үлкен тренерлер қастарын алып кетеді, бізді елемей кетеді деген сияқты. Бірақ өзім де білмеймін, байқалмады қасымдағылармен. Өзім орын алғанда мен қайта өзім ұялатын тұғым. Мен араласпай кете ма деп. Түсінікті. Иә, спорт болған кезде. Негізі адам ең бастысы өзіне сеніп, жаңағы көпшілікпен жақсы тұрған жақсы ойлайды. Мына мысалы шәкірттер тәрбиелеп жатырмыз. Мен уже енді көріп отырмын да ол жұлдыз деген не деп басында түсінбейтін мен. Бар қазір жастардан кездеседі, көп кездеседі, өте көп кездеседі. Байқаймын да өзімде. Түсінікті. Кімнің жанкүйерісіз қазіргі жастардан? Мен мына біздің қазақтың қызы Жазираға жанкүйермін. Мына Елдос Сметов бар мына дзюдодан. Одан кейін Дидар Хамза деген бар, 81 килода күреседі. Осы жақында Азия чемпионы болды. Қатты сол баламен сөйлесіп те тұрам. Қатты жанкүйер боламын. Осы біздің облыстың баласы болған екен. Бүкіл осы қазақ елінің спортшыларына жанкүйерміз ғой. Түсінікті. Индира, енді барша қазақ елі сен жарысқа қатысқан кезде, додаға қатысқан кезде тақымын қысып отыратыны белгілі. Ал өзің қандай спортшы осы бозгілемде белдесіп жатқан кезде бар ынташын таңмен жанкүйер болып тұрасың? Мен аса қарайтыным Анара деген тренер, Анара Сүйіндікова деген. Үш дүркін әлем чемпионы, қазірге Швеция кетіп отыр ол кісі. Сол кісіге көбірек жанкүйермін. Ал былай бүкіл Қазақстанның, мысалы Қазақстан жарыс болып жатыр, мысалы Қазақстан шығып атса, бар ынтаңмен жанкүйер боласың. Телевизорге қарап, жақындап отырып алдына барып та жанкүйер боласың. Қазақстан, алға Қазақстан деп. Бүкіл қазақ мысалы кішкене Азия чемпионаты болып атса да, қазақ шығып атса оған жанкүйер боламыз ғой әрине. Бүкіл қазақтың, бүкіл қазақ спортсмендерінің жанкүйерімін деп айтсам. Бәлкім, иә, бәлкім сол спорттың қазанында қайнап жүргеннен кейін солай шында жанкүйер болу. Иә. Сенің табиғатындағы бар дүние сияқты, иә. Түсінікті. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар, соңғы қоңырау деп қабылдайық.
Көрермен, эфирде сіз. Сауалыңызды жолдай беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бұл Түркістаннан, Алтынайдың апасымын, менің туған немерем Алтынай. Саламатсыз ба? Мен Түркістаннан, Алтынайдың апасымын, Алтынай туған немерем менің. Мен өте қуаныштымын. Мына Алтынайдың тренеріне Гүлнұр апайға жетістіктер тілеймін, өте үлкен табыстар тілеймін. Келешекте немерем осы апай сияқты болсын екен деймін. Сәттілік. Рахмет. Тамаша, керемет. Енді Алтынайдың апасы, апалары бір-бірінен қалмай құттықтап жатыр ғой. Енді дәл осындай тілектің арқасында, дәл осындай ниеттің арқасында бұл спортшылар мықты қазақтың намысын қорғайтын, абыройын асыратын азаматшалар болады деп сенеміз. Сенімді ақтайды деп үміттенеміз. Енді 2000-ші жылдар осы қазақ спортында бір қазақ спортының деңгейін бір сатыға көтерген кезең болды деп айтуға болады. Ольга Шишигина, қазіргі осы облысымыздың мақтанышы Алия Юсупованың да өзіндік мектебі бар, жалпы өзінің шәкірттерін тәрбиелеп жатыр. Дәл сол секілді бір арнайы орталық ашып, өздеріңіздің жеке мектептеріңізді қалыптастыру, орталық ашу ойда бар ма? Иә, ойда бар. Әрине бар, ол кез келген адамның мақсаты несі ғой. Көреміз енді алдағыда қалса, спонсорлар болып жатса, құда қалсына енді шәкірттер тәрбиелеп жатырмыз. Осылардың ішінен біреу шығады. Енді ұмытпайтын жару сен бегімізді. Елеп дегенде. Түсінікті, Гәлхар. Мен енді болашақта ойда бар негізі. Зал ашып, оқушылар тәрбиелесем деген. Ол енді болашақ мен түсінде де ойлаймын. Қолбайлау болып тұрған қаржы ғой, демек. Әрине. Бірақ ниет бар. Бар. Индира, қазірдің өзінде жаттықтырушысың. Болашақта Индираның мектебі, Индираның спорт жаңалпы орталығы деген сияқты жаңалықтар деп сеніміз бе? Әрине, ол менің ең басты мақсатым деп айтуға болады. Зал ашып, кішкене зал болса да біз қазір мектептерде, детсаттарда арендаға алып істейміз да. Былай қаланың ортасынан зал ашып, спонсорлар болса, дамытқымыз келеді. Ол біздің мақсатымыз ең алға қойған. Біздің Тәжімұрат Талбаевич деген президентіміз 7-дан, сол кісінің жолдауы да каратэ каждый дворе деген. Әрбір дворда, мысалы, Қарағанды қаласында залдар ашылып жатыр, Астанада, біз Шымкентте де мақсатымыз ең алға қойған. Өзіміздің Кенжебаев Еркін деген тренеріміз, мысалы, кішігірім өзің үйінде де зал ашып отыр. Ол да менің мақсатым, арманым. Әкем айтады, саған осынай зал соқып берейін, қанша болсын, онда 27 ма деп тұрып, маған деме беріп қояды. Әкемін көбі рахмет айтам, анам әкеміне. Тамаша, рахмет сырлы сұхбатыңа. Енді хабарымыздың аяқталуына аздаған минуттар қалды. Қос бірде қарлығаштың әдемі құттықтауымен, ниетімен хабарымызды түйіндейік. Дүргүл, болашақта кім болғың келеді? Мен өскен кезде дәрігерде дзюдошта болғым келеді. Тамаша, қос бірде саланы қатар алғысы келіп жүреді. Алтынай, өзіңнің қатарластарыңа не айтар едің? Өзімнің қатарластарыма алға өзінің спортпен айналысыңдар. Соңына шейін жетіп, үлкен-үлкен дәрежеге жетіндер деген тілекті айтқым келеді. Тамаша, Алтынай, Нұргүл, бүгін бағдарламамызға келіп, әдемі әдіс тәсілді көрсетіп, сұхбат бергендерің үшін сендерге де алғыс айтамын. Енді расында бойында жеңіске деген жігері мен спортқа деген құштарлығы басым бой жеткендерді хабарымызға арнайы бас қосып жатқанымыздың да өзіндік сыры бар. Өйткені осы түстік жұртының өңіріміздің спортын көш ілгері сүйреп жүрген расында да осы нәзік жандылар екен. Бұл пікірмен барша қазақ елі келіседі деген ойдамын. Өйткені дәл осы туралы ақпаратты жалпы осы Шымқаладағы спорттың деңгейі, жалпы қыз келіншектерін қосып жатқан үлесі туралы толық мәліметті бізге қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы келіп айту керек болатын. Өкінішке орай біздің бағдарламамызға қатыспады. Әйтсе де біз білеміз, жалпы көк туды желбіретіп жүрген қазақтың қыздары мықты екенін, жалпы жүрегі жігерге толы екенін білеміз. Сондықтан сіздерге үлкен алғыс айтамыз. Хабарымызға келгендеріңіз үшін рахмет. Қымбатты көрермен, көзайым хабарының бейсенбілік шығарылымы осымен аяқталды. Келесі эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.